Векторлық геометрияның есептерін бірге шығарайық. L1 және L2 түзулерінің теңдеулері берілген. Мұндағы лямбда мю параметр алып пи тұрақты сан. L1 және L2 түзулері А нүктесіне қиылысады. А нүктесінің координатасын анықтаңыз. А нүктесінің координатасы белгісіз. Осыны табу керек. Бірінші, L1 түзуінің теңдеуін, яғни L1 түзуі мынау болса, мына жерде оның алғашқы нүктесі бар және оның бағыттаушы векторы лямбда. Ал келесі бізде L2 түзуі бар, оның алғашқы нүктесі бар және оның бағыттаушы векторы бар. Ол бізде мю. Және екеуі А нүктесінде қиылысады. Түзулердің теңдеуі деген сабақта біз мына жердегі түзудің алғашқы нүктесін қандай да бір түзудің бойында жатқан бір А нүктесіне апара аламыз. Ол үшін біздерде А нүктесіне бару үшін А нүктесі үшін біздің бірінші теңдеудің алғашқы нүктесі лямбданың бағытымен қалай қозғалады. Яғни 5х 5 қосылған 0 көбейту лямбда А, яғни Аға кетіп жатқан лямбда деген сияқты. Енді қараңдар, мына L1 мен L2 қиылысатын болса, демек олардың x-тары, x-на y-тері өзара, z-тері өзара тең деген сөз. Яғни екі жақтан шығатын координата 1 деген сөз. Демек мына жақтағы мына 8, 5, минус 2 дейтін нүктені А нүктесіне мю арқылы апару үшін, демек мюға Аға бар деген команда береміз. Сол кезде 8x-тары 8 қосылған 3 мю алады. Аға кетіп батыр, мынада аға кетіп батыр, екеуі бір жерде қиылысады деген сияқты. Яғни екі машина бір зат арқылы кетіп батыр деген сияқты. Келесі y-і минус 3 қосылған 1 көбейту лямбда болады. Бірден лямбда деп жаза салайын. Тең болады 5 қосылған 4 мю. Және пи дейтін ол қандай да бір тұрақты сан қосылған минус, қосылған емес, минус 3 лямбдаға бөлсек, минус 3 лямбда болады. Тең болады минус 2, мюді минус 5-ке бөлсек, минус 5 мю болады. Оның бары сол аныкі. Енді осы жүйені шығарсақ, қалай шығарамыз? Бірінші теңдеуді қарасайық. 5 тең болады 8 қосылған 3 мю. Мюді жаза берейін, индекстерін жазбай қойын. Осылар мюді табатын болсақ, бұл мынаяққа минус 3, яғни минус 3 мю. Демек, мю бізде минус 1-ге тең. Ал лямбданы табу үшін екінші теңдеуді пайдаланайық. Минус 3 қосылған лямбда тең болады 5. Мұнда минус 1-ді қоятын болсақ, минус 4 болады. Сонда мына жақтан 1 шығады. 1-ге минус шығарсақ, лямбда бізде 4 болады. Енді сонда біз А нүктесінің координатасын табу үшін мына жаққа немесе мына жаққа қойғанда шығады. Бірден мына жаққа қойып, өйткені бізде мына жаққа белгісіз. Сонда А нүктесінің координатасы мұнда минус 1-ді қоятын болсам, бізде не шығады? 8 минус 3 тең болады 5. 5 минус 4 тең болады. Минус 1-ді қоятын мүйдің орнына 1 шығады. Минус 2, минус минус плюс болып кетеді. Минус 5-ті минус 1-ге кетсем, плюс 5 болады, тең болады 3 болады. Сонда 5, 1, 3, 5, 1, 3 А нүктесінің координатасы болады. Яғни А пунктінде жауап осы болады. Жауабы. Келесі, бысында П-ның мәнін анықтаңыз дейді. П-ның мәнін анықтау үшін біздер мына теңдеуді пайдалансақ болады. Осыны мына жаққа апарайық. Пи минус 3 көбейту 4, лямбда 4 қой бізде. Осын мю бізде минус 1-ге тең. Минус 2 плюс 5 болып кетеді.
пи тең болады. Мынау минус 12 оң жаққа шықсақ плюс 12 болады. Және мына жақтан 3 келіп қосылады да 15 болады. Яғни пи бізде 15-ге тең. Жауабы осы айтылмайындар. Келесі С. L1 және L2 түзулері арасындағы сүйір бұрышты анықтаңыз. Жауабыңызды бұрышты жүздікке дейін жуықтаңыз дейді. Енді қараңыздар. Арасындағы сүйір бұрышты. Түзулердің арасындағы бұрыш, олардың нормаль вектор, бағыттаушы векторлардың арасындағы бұрыш. Демек біз косинус фи, яғни мына екеуінің арасындағы бұрыш, мына кішісін аламыз, фи. Осы олардың нормаль векторларының координатасын пайдалансақ болады. Яғни мю лямбда көбейтілген мю модульде бөлінген лямбданың ұзындығы көбейтілген мюдің ұзындығы тең болады. Лямбданың 0, 3-ті көбейтеміз. 0 көбейту 3 қосылған 1 көбейту 4, 1 көбейту 4, минус 3 қосылған, минус 3 көбейту минус 5, плюс болып кетеді ғой. Сонда 3 көбейту 5 болады. Осы ішінде модульде бөлінген лямбданың ұзындығы 0-дің квадраты қосылған 1-дің квадраты қосылған минус 3-дің квадраты, ол бәрібір бізде түбірді береді. 90 береді дегенім көбейтілген 3-дің квадраты қосу 4-дің квадраты қосылған 5-дің квадраты. Минус 5-дің квадраты плюс 5 береді. Алымынан не шығады? 0 ватт, 4, 15, 19. 19 шығады 0-ден. 15, 19 дұрыс. Так, 9, 1, түбірасты 10. Нәтижеден 20, 50 шығады, түбірасты 50. Так, осы да сан. Енді бұдан фи тең болады арк косинус түбірасты 19 бөлінген түбірасты 10 көбейтілген түбірасты 50. Так, бұны осыны ұлтайды. Есептің шарты бойынша жүздік дейін 31-де 82 градус болады. Яғни екі түзудің арасындағы бұрыш 31-де 82 градус. В нүктесі L2 түзуінің бойында жатыр. Мұнда мю 1. Яғни мына 1 дегеніміз мюдің орнына келген 1-ді қоятын болсақ, В нүктесінің координатасы шығады. Яғни оны табу үшін так бізде D өшеге сестір жіберейік. В нүктесінің координатасы мұнда 1-ді қойсақ 3, 8-ге қоссақ 11. Яғни мына алғашқы нүктесі так L2-ның бойында жатыр. Демек мына жерде былайдан В мына жақта болсын. В. Осыған бару үшін мюға 1 береміз. 4, 5-ге қоссақ 9. Минус 5, оған минус 2 қоссақ минус 7. Осы бұның координатасы. В нүктесінен L1 түзуіне дейінгі ең қысқа қашықтықтан жауабымыз жәнді санға дейін жуықтаңыз дейді. Демек қараңыздар. L1 түзуіне дейінгі қашықтық деген нүктеден түзуге дейінгі қашықтық, ол түсірген нүктеден түзуге түсірген перпендикуляр. Міне. Ал мына қашықтық табу үшін, мына қашықтық бізде D болса, мұнда бұл бізде қараңыздар. Мына жерге D-сының жауабы шарлы үшіде болсын. Мына сүйір бұрыштың синусы, синус фей, ол қарсы жатқан катеттің ағы, яғни ағы гипотенузасына қатынасы. Бұл жерде ағы бізде гипотенуза. Осыдан қашықтық табатын болсақ, бұл бізде ағы көбейтілген синус фей. D тең болады. Так, енді маған ағыдікін есептеу керек. Ағының ұзындығын табайық. Мына жерге вектор ретінде алатын болсам, яғни алға 11-ден аның координатасы 5 қой. 11 азайту 5, сосын оның квадраты қосылған 9 азайту 1, оның квадраты қосылған минус 7 азайту минус 3, минус 7 азайту минус 3, оның квадраты. Квадрат түбір астында. Так, мынадан 6 шығады, 6-ның квадраты 36. Мынадан 8 шығады, 8-дің квадраты 64. Мынадан минус 10,
минус 10 квадраты 100. Сонда түбірдің ішінен бізде 200, 100, бұл бізде 10 түбір асты 2. Демек, 10 түбір асты 2 көбейтілген синус. Фи деп отырғанымыз мына бұрыш, ол бізде 31,82 градус. Осыған есептеп 3 мәнді цифрмен 7-де 46-ға тең болады.